Саламатсыз ба, эл басы Тохаев Мырза. Мен Батырбекова Бахтыгүл Умарбековна, Чымкент тұрғынымын. Микрорайон Сәуле, Жамбыл Жабаев 43-ші үйде пәтер жалдап тұрамын. Бұл тұрып жатқан пәтерімді аварийное состояние. Өзім өте төмен мұқтаж отбасымын. Одан қымбат пәтерді қалтам көтермейді. Үш баланың анасымын. Ең кішкентай балам, 6 жасар балам, мүгедек ұлым бар. Елбасы Тохаев Мырза, сізден өтініп сұрарым. Маған үй берулеріңізді сізден өтінішпен сұранамын. Осы мәселемді шетке қалдырмай, көмек берулеріңізді сұранамын. Елбасы Тохаев Мырза, өтініш сізден өтініп сұранамын. Үй берулеріңізді. Саламатсыз ба, құрметті елбасы Тохаев Мырза. Мен тұрып жатқан Чымкент қаласы Мөлтек ауданы Сәуле, Мөлтек аудан Сәуле, Жабаев 43 үйде тұрамын. Әл-Фараби ауданға қараймын. Үш бала шағам бар, бір мүгедегім бар. О, мүгедегім үйде оқиды. Мына пәтер жалдап тұрамын. Одан қымбат пәтерді мен төлей алмаймын. Тұрып жатқан жерім осы, мына тұрғылықты жерім. Қазір қысқа дайындық көре алмадым. Отын ал, жыл қысқа дайындық көре алмадым. Мына отындарым осы бар. Бұл отындарым жылылық бермей жатыр. Көмір алған жерім жоқ. Осын ағаш отын жағып жатырмын. Жаны өтіп кетіп жатыр. Өтініш сіздерге көмек берулеріңізді сұраймын. Аварийный үй, тұрып жатқан жерім аварийный үй, осы пәтерде тұрып жатырмын, жалдамалы пәтерде. Үйім іші тұрып жатқан жерлері. Тұрып жатқан жерім осы, мына. Отын жағып тұрып жатырмыз. Мына көмір жоқ. Мына отын жағып жатырмын. Отынның қызуы жоқ. Мына жаққан отыным жанып өтіп кетіп жатыр мына. Үйдің қызуы жоқ. Мүгедек балам бар, үйде оқиды. Көмір алмадым. Қала әкім, Чымкент қала әкім Айтахановтың алдына кірдім. Түнге дейін күтіп, ол кісі маған 40-ына шыдағанда 41-іне шыда деп айтты. Одан кейін де барып көмек сұраған кезімде кіре алған жоқпын. Мүгедек баланы үйде оқытамын. Үйде оқытан үш бала шағам бар. Мүгедегім, мына кішкентай мүгедегім үйде оқиды. Мына парта бәрі үйде оқиды. Үй суық. Тұрып жатқан жерлеріміз осы мына. Асып тасып бара жатқан денем жоқ менің. Асып тасып бара жатқан денем жоқ. Елбасы Тохаев Мырза, сізден өтініп сұраймын, маған көмек берулеріңізді. Чымкент қаласы, Әл-Фараби ауданы, микрорайон Сәуле ауданда тұрамын. Жабаев 43 үйде үш бала шағам бар, бір балам мүгедек, ол балам үйде оқиды. Бұл жылы көмек алған жоқпын, мен көмір ала алмадым. Көмек беріңіздер, Айтахан қала әкім, Чымкент қала әкім Айтахановтың алдына да бардым. 40-ына шыдағанда 41-іне де шыдасай деп шығарды.
сонда ондай әкімдің бізге не қажеті бар, төмен мұқтаж отбасыларға көмекінің қолын соза алмаса, ондай әкім не қажеті бар, алдына барсақ солай діңкілдеп сөйлейді, или алдына барып кіре алмай кетеміз, түнге дейін күтіп, не деген масқара, бізге осындай мұқтаж отбасыларға көмек беретін сондайдан көз қырын салып келіп үйлерін жағдай осындай жағдайлар көріп көмек беретін әкім керек бізге. Ешқандай көмек алып атқан жоқпын. Көмек алып атқан жоқпын. Маған продукты жағынан да көмек берсін, көмір жағынан да көмек берсін. Өте мұқтаж адаммын мен.